Англияның солтүстігіндегі Честер хайуанаттар бағы Митсубиши электрик компаниясымен 51 гектар аумақта тұрақты жылытуды енгізу үшін келісім жасасқан. Мұнда жойылып кету қаупі төнген шығыс қара мүйіз тұмсықтарының тіршілік ету ортасын жақсартуға ерекше назар аударылады. Серіктестік 21 мамырда жарияланды. Біздің ғимараттарда қоршаған орта жағдайында ерекше қажеттіліктер бар. Бірегей үй жануарлары тұрады. Мұндағы әрбір павильонда оларға арналған ең жоғары стандартты қамтамасыз ету үшін әртүрлі жағдайлар жасалуы керек. Шығыс қара мүйіз тұмсықтары жаңа технологияны бірінші болып тәжірибеден өткізеді. Оларда аумақта еркін қозғалу үшін үлкен ашық есіктер орнатылған, бірақ олар жылу жүйесінің толық қамтылуына кедергі келтіреді. Митсубиши электрик жылу сорғысы технологиясы 18-ден 24 градусқа дейін температураны қамтамасыз ету арқылы мәселені шешуге арналған. Бұл мүйіз тұмсықтарға энергия шығынын азайтуға көмектеседі. Our zoo will be 100 years old in 2031. 2031 жылы біздің хайуанаттар бағы 100 жылдығын атап өтеді. Осы уақытқа дейін түрлі маусымдық жылу сорғылары қызметін тоқтатпай келді. Честер хайуанаттар бағы 1931 жылы ашылған. Мұнда 37 мыңнан астам жануардың 500 түрі бар. Сондай-ақ жойылып кету қаупі төнген түрлерді сақтау жөніндегі күш-жігермен бүкіл әлемге танымал. Француз әйелі Софи Адена мен люксембергтік бельгиялық Рафаэль Лежуа ғарышқа шуға дайындалып жатыр. Жақында олар Европалық ғарыш агенттігінің астронавтары даярлау курсын аяқтады. 2022 жылы жұмысқа қабылданған, ал соңғы жылы олар халықаралық ғарыш станциясында ұзақ мерзімді миссияға дейінгі дайындықтан өтті. Олар 2026 жылы барады. Алдымен Адена, содан кейін Лежуа. 41 жастағы Адена Францияда дүниеге келген. Ол әуе күштері тікұшағының сынақ ұшқышы болып жұмыс істейді. Бұл керемет. Менің қаншалықты бақытты екенімді сипаттайтын сөздер жетіспейді. 2 жылдық қарқынды жаттығулар, биіктікке, біліктілікке арналған көптеген емтихандар, дайындалатын көптеген жаңа ғылыми эксперименттер болады. Қарқынды және мен бұған дайынмын. 36 жастағы Лежуа Бельгияда дүниеге келген. Ол жүйке жүйесінің дегенеративті ауруларын зерттейтін биомедициналық инженер және невролог. Сондай-ақ әуе шарларымен планерлерде ұшады. Мен өзімді тамаша сезінемін. Жаңа ғана тапсырмалар туралы жаңалықтар алдық. Мен қуаныштымын. Керемет, тосын қадамдарға, жаңа қадамдарға әзірмін. Шынымды айтсам, бәрі мен күткеннен сәл ертерек болды. СОБОС директоры Йозеф Ашпахердің айтуынша, оның агенттігі жағында НАСА мен Артемида Ай миссиясында европалық астронавтарға үш орын болу туралы келіссөздер жүргізді. Дегенмен олар тәжірибелі болуы мүмкін. Ғарышкерлер ғарышқа жеткізу үшін НАСА және басқа да ұйымдарға сүйенеді. Жалпы соңғы дайындығын 5 ғарышкер аяқтады. Агенттік 2030 жылға дейін барлық бесеуін халықаралық ғарыш станциясына жіберуді жоспарлап отыр. Тағы 12 студент резервке алынды. Олар әлі негізгі дайындықтан өткен жоқ. Енді әр адам кофе ішіп планетаға көмектесе алады. Мельбурндағы австралиялық зерттеушілер кофе ұнтақтарынан ерекше қолданысқа жарайтын нәрсе ойлап тапты. Белгілі болғандай, оны бетонға қосуға болады және берік және экологиялық таза. Бұл идея Мельбурн корольдік технологиялық университетінің қызметкерлерінен органикалық қалдықтарды қайта өңдеуді талқылау кезінде пайда болды. Бұл пікірталас бір кесек кофе болды. Сол кезде кофеден бастауды, содан кейін басқа органикалық қалдықтарды зерттеуге көшуді шештік. Бетонға қоспас бұрын кофе ұнтағы оттексіз камерада 350 градус температурада қызады. Нәтижесінде биокөмір алынады. Оларды 15% құмға дейін ауыстыруға болады. Бұл жағдайда алынған бетон 30% күшті болады. Сонымен цемент 10% аз қажет. Ол 1500 градус температурада алынады және өндірісті азайту арқылы энергияны тұтынуға азайтуға болады. Сіз сондай-ақ аз құм ала аласыз. Бұл табиғат үшін де жақсы. Австралияда жыл сайын 75 мың тонны кофе ынтағы шығарылады. Одан алынған биокөмір бетондағы 675 мың тоннаға дейін құмды алмастыра алады. Мельбурн университеті құрылыс компанияларымен және бетон компанияларымен серіктестікте биокөмір жасайтын зауыт ашқысы келеді. Университет сонымен қатар Старбастан кофе ынтағын сатып алуды жоспарлап отыр.
Our focus is. Біз полигондарға түсетін барлық органикалық қалдықтарды қайта өңдеуге назар аударамыз. Біз бұны бетонға қосқымыз келеді. Мамандардың пікірінше, полигондарға тасталған қалдықтардың 70%-на дейін биокөмірге қайта өңдеуге болады. Дүниежүзіндегі университеттер осы заттың қасиетін өндіру және зерттеу үшін жұмыс істейді. Әртүрлі органикалық заттар, әртүрлі сапалы биокөмір шығарады. Мельбурн зерттеушілері бетонға қайта өңделген кофе ынтағын бірінші болып қосып көрді. Ақыштың Мичиган штатында құс тұмауын жұқтырған науқас анықталды. Бұл ақыш үшін осы жылдың сәуірінен бастап екінші жағдай. Біріншісі Техаста болды. Екеуі де сүт фермаларының қызметкерлері. Наурызда ақышта құс тұмауы алғаш рет сиырларда анықталды. Бұған дейін ол көптеген жылдар бойы тек құс арасында айналымда болды. Бұл ретте ақыштың ауруларды бақылау және алдын алу орталықтары халық үшін қауіп төмен болып қала беретінін айтты. Олар құс тұмауының адамнан адамға ауысуы туралы әзірге ешқандай дәлел жоқ деп хабарлайды. Мичиган және Техас сүт фермаларында құс тұмауы табылған 9 штаттың бірі. Кейбір ғалымдар шеттің таралуы әлдеқайда кең деп санайды. Сонымен азық-түлік және дәрі-дәрмек басқармасының қорытындыларына сәйкес H5N1 вирусының бөлшектері бөлшек саудаға түсетін сүт үлгілерінің шамамен 20%-нан табылған. Техастағы бірінші жағдайдағыдай Мичиганнан келген науқас тек жеңіл белгілер туралы хабарлады, кейін ол тез қалпына келді. Ғалымдар екі жағдайда вирустың жануардан адамға берілуінен болған деп санайды. Айтуынша, егер табындар штат шекаралары арқылы қозғалмаса, ақышта сиырларды сынау әлі міндетті емес. Құс тұмауы бүкіл әлемдегі адамдар арасында ауыр және өлімге келеді. Ғалымдар бұл вирус жаһандық денсаулық дағдарысын тудыруы мүмкін деп бұрыннан сенген. Гриндавиктен 5 шақырым жерде орналасқан исландиялық Нордын 16-шы наурыздан бастап жабық. Бұл шешім жақын маңдағы шанартаулардың атқылауымен байланысты тұрақты эвакуацияларға байланысты қабылданған. Алғашында COVID-тің 2 жылы, содан кейін өткен жылғы қарашаның 10-на дейін қонақтар қатары артып, қаржылай рекордтық жыл болды. Осыған ұқсас жағдай Исландия астанасы Рейкьявиктен оңтүстік-батысқа қарай 50 шақырым жерде орналасқан Гриндавик жағалауындағы қалада да болды. 18 желтоқсандағы жанартау атқылауына дейін 3800-ге жуық тұрғын эвакуацияланған. 14 қаңтардағы оқиға Ливаны қалаға қарай бағыттады. Папа Пиз мейрамханасының иесі Омерсонның айтуынша, қазір Гриндавикте 50-ге жуық адам тұрады. Тұрғындардың қайтып келу үшін 2 немесе 3 жылға жет, ал 30-40% оралу үшін жағдай тұрақталғанның өзінде бірнеше жылдар өтеді. Исландияда жанартау атқылауы орта есеппен 4-5 жыл сайын болады, алайда өткен қарашадан бастап 4 жағдай тіркеліп отыр. Сарапшылар 5-ші атқылау кез келген уақытта болуы мүмкін деп ескертеді. Топырақтың деформациясы мен сейсмикалық магманың балқытылған жыныстың әлі де жер бетінің астында жиналатынын көрсетеді. Бұл вулкандық белсенділік кезеңін бастан өткеріп жатырмыз және тағы бір үлкен атқылау болуы мүмкін екенін көріп отырмыз. Жанартаулардың белсенділік кезеңі қашан аяқталатыны белгісіз. Ұшақпен саяхаттайтын иттерге енді арнайы торлы тасымалдауыш қажет болмайды. Қалай десеңіз, американдық Bark Air 4 аяқты үй жануарларына арналған чартерлік рейстерді іске қоспақ. Әрине, адамдар да бортқа шығады, бірақ ең алдымен мұнда бәрі иттерге ыңғайлы болу үшін жасалған. Бұл үй үшін бірінші дәрежелі саяхат және адамдарға арналған бизнес класс салонында ұшу. Біз иттерді толығымен қамқорлыққа ала отырып, жолаушылардың ұшақта мүмкіндігінше жайлылығын қамтамасыз етуге тырысамыз. Үй жануарларымен қатар 14 жолаушыны қалаға бағытқа жеткізе алатын әуе қызметінің ұсынушылар бортта түрлі жастықтар, көрпелер, ойыншықтар, тамақ және сусындар барын жеткізді. Тіпті спа процедураларын жасауға да болады дейді. Бірінші сынақ рейстер болды, нәтиже жақсы болғандықтан тәжірибені жүзеге асырудамыз. Брейтпен оның иесіне билет ақысын қоса есептегенде 6000 доллар тұрады. Халықаралық рейс 8000 долларға бағаланған.
Бір жасаған жағдайлар иттермен саяхаттағысы келетін әрбір отбасыға тиімді әрі жақсы ұсыныс деп үміттенем. Бұл алғашқы қадам, алдағы уақытта рейс бағыттары артатын болады. Барк Айр әзірге Нью-Йоркке, Лос-Анджелеске және Лондонға рейстер жасайды. Жақын арада Парижге, Миланға, Чикагоға және Сиэтлге маршруттар қосуды жоспарлап отыр. Флорида мен Аризонаға маусымдық рейстер болады.